Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Алматы қаласынан Ойса бірлестігі және мен оның жүргізушісі Асем Ахметжан қызы. Бүгінгі біздің қонағымыз Ибрашев Мансурбек мырза. Саламатсыз ба, Мансур? Саламатсыз. Біздің оңтүстік қалаға қош келдіңіз. Қош көрдік. Мансур, өзіңізді қысқа да нұсқа біздің көрермендерге таныстыра кетсеңіз. Мен Ибрашев Мансурбек Жұмабайұлы, Өзбекстан Республикасы Хорезм облысында дүниеге келгенмін 1982 жыл. Мен Қазақстанға 2003 жылы жер аударып келдім осы жаққа. Қазір Шымкент облысы Сайрам ауданы Шіркін деген ауылда тұрып жатырмын. Бәрекелді, Мансур, сіз спорт саласында жүргеніңізді, яғни нақтылап айтатын болсақ, жүзу саласында жүргеніңізді білеміз. Осы спорт саласына сіз неше жасыңызда келдіңіз? Мен спортқа 2011 жылы 29 жасымда айналыса бастадым. Биыл Алла қаласа 10 жыл болды. Бәрекелді. Және осы салада сіз бірнеше жетістіктерге жетіп жатқаныңызды, бірнеше жүлдегер болып жатқаныңызды біз естіп жатырмыз. Сол жайында толықтап айта кетсеңіз. Мен 2011 жылдан бастап Қазақстан чемпионаты, Қазақстан паралимпиадасына қатысып, жүлдегер атана бастадым. Одан кейін 2012 жылдан бастап уже шетелге шыға бастадым. Шетелде Англия, Германия, Италия, Белоруссия және көптеген елдердің чемпионаттарына қатысып, жүлделі орындардан көріне бастадым. Одан кейін Азияда ойындары болды 2014 жылы. Сол жылы Азияда Корея Республикасы Инчхон қаласында болды 2014 жыл. Сол жылы күміс жүлдегер атандым. Одан кейін 2018 жылы Индонезияда Джакарта қаласында Азияда ойындары болды. Сол ойында мен күміс және қола жүлдегер иесі болдым. Одан кейін айтарым, Қазақстан чемпионаты паралимпиада ойындарының абсолюттік чемпионы. Тамаша, Мансур. Енді сіз бірнеше республикаларға барып, біздің көк байрағымызды желбіретіп, сондай жетістіктермен отанымызға оралып жатқан кезде біздің мемлекет сізді қалай қарсы алды? Сұрайын дегенім, сізге сол жетістіктеріңіз үшін сыйақы тағайындалды ма? Азияда, әлем чемпионаты, олимпиада ойындарында алған орнына байланысты сыйақы дейді ғой, сыйақы тағайындалған. Одан басқа бізге мемлекеттен жалақы тағайындалған, мысалы МПК, өзіміздің облыстан бізге солай жалақы тағайындалған. Мемлекет бізге жақсы көңіл бөле бастады. Бәрекелді, одан да жақсы көңіл бөле берсін деп тілеймін. Және әр спортшының өзінің бапкері болады. Спортшының жетістігі бапкерге байланысты, иә? Сіздің бапкеріңізбен қарым-қатынасыңыз қандай? Ол кісі сізге қаншалықты көмектесіп жатыр? Аллаға шүкір, бапкерімізбен арамыз өте жақсы, өте тамаша. Бапкеріміз бізге екінші анамыз сияқты, бізге өте қатты көңіл бөледі және бізді әрқашан алдыға сүйреп, бізге мотивация береді. Тамаша. Болашаққа деген жоспар қандай? Яғни сұрайын дегенім, қандай жарыстарға қатысайын деп жатырсыздар? Болашаққа деген жоспарымыз алда сол маусым айында Португалияда ашық чемпионат болады. Соған қатысамыз. Менің өзімнің алдағы жоспарым 2020 жылы болу керек еді ғой, олимпиада. Мынау
індетке байланысты кейінге шегерілді. Менің сол арманым сол Олимпиада ойындарына жолдама алу басты арманым. Сол арманыңызға жетіп, жолдамаңызды алып, жүлдегер болып қайтуыңызға шын жүректен тілектеспіз. Енді өзіміздің жеке басымызға келетін болсақ, Мансұр, сіз неше жасыңыздан бастап көзіңіз көрмей қалды? Мен 2001 мен 19 жасымнан бастап көзім көрмей қалды. Сіз қазіргі таңда отбасын құрғансыз ба? Айта кетіңізші, біздің қыздардың көкейінде сұрақ туындаған болар. Иә. 2017 жылы желтоқсан айында отбасын құрдым. Жарыңыздың көзі көре ма, жоқ әлде өзіңізде зағип жан ба? Жоқ, жұбайым өзім сияқты тағдырлас, зағип жан. Айтыңызшы, сіз жер үйде тұрасыздар ма, жоқ пәтер ма? Иә, жер үйде тұрамыз. Бәріміз де білеміз, жер үйдің енді шаруашылығы өте көп болады, иә? Қаншалықты сіздерге қиын болып жатыр? Қиын деп айта алмаймын, енді үйленіп қалдық. Бұл өмірде оңай ештеңе жоқ. Соны жеңе білу керек әрқандай қиыншылықты. Менің жұбайым қолынан келгенше менің ата-анамның қызметін қылып жатыр. Әйеліме мың рахмет. Алла разы болсын маған, менің өзім де разымын. Бәрекелді, сағыңыз сынбасын. Алла тағалам екеуіңізге бір жастықта қартаюды нәсіп етсін, Мансұр. Әлі де талай жетістіктерге жете беріңіз. Біздің Қазақстанымыздың көк байрағын желбірете беріңіз деген тілекпен бүгінгі сұхбатымды аяқтағым келіп отыр. Мансұр, сізге алтын уақытыңызды бөліп келіп бізге сұхбат беріп жатқаныңызға көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі сұхбат аяқталды. Лайк басып, пікір жазып, біздің арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.